Қаласаң да, қаламасаң да баға көтерілет. Қымбаттаған қанттың құнына қатысты тілшілердің сұрағына сауда және интеграция министрінің берген жауабы осындай. Әдеттегідей әлемдегі жағдайды сылтауратқан Бақыт Сұлтанов бағаны реттеуге қауқарсыз екенін ақыры мойындады. Хочешь, не хочешь, но цена будет подниматься. Қаласаң да, қаламасаң да баға көтеріледі. Импортқа тәуелділік бар жерде сондай болады. Қант бұл тізімге кіретін алтаудың біреуі. Қанттың бастапқы бағасы жалпы әлемде өсіп жатыр. Шекер өндіруші елдердің қорындағы тәттінің бағасы да қымбаттап жатыр. Оның үстіне біздің негізгі жеткізушіміз Ресей қант саудасына шектеу қойды. Әлемде қиындаған логистика мәселесін тағы қосыңыз. Өзім дүкен күнде аралаймын, қант бағасын көріп жүрмін, дейді министр. Үй жандағы шағын дүкендердегі айтарлықтай айырмашылықтан да Сұлтанов хабардар. Оның себебін көтерме сауда үшін шекер бар, тек шағын сауда орындарында жетпей жатыр, деп түсіндірді. Қант саудасына Ресей шектеу қойғаннан кейін үкімет қазір Үндістан, Вьетнам, Түркия, Мысыр, Бразилия секілді елдерден шекер жеткізуге қарекет қылып жатыр екен. Қазір қорда 350 мың тонна қант бар. Біз басқа елдерден шекер сұраймыз. Әлемде Бразилия, Үндістан және Вьетнам бұл тауар түрін үлкен көлемде жеткізушілердің қатарында. Бірақ Үндістанда қант саудасын шектеді. Сондықтан келіссөздер жүргіземіз. Біз бүгінде қабылданған 350 мың тоннадан басқа тағы 100 мың тонна сұрадық.